әлемдегі ең ірі инвестициялық компаниялар мен банктер қытай экономикасы өсіміне қатысты жағымды болжам жариялады бірінші тоқсандағы макроэкономикалық есепте жалпы ішкі өнім өсім көрсеткені белгілі болды алдағы уақытта ол бір жылда бес пайызға өседі деген болжам бар бұл жергілікті органдардың мақсатты көрсеткішіне сәйкес келеді сингапурлық dbs банкі өз болжамын жарты пайызға көтерді австралия мен жаңа зеландия мамандары қытай экономикасы төрт бүтін оннан тоғыз пайызға өседі деп күтеді биыл өсім өнеркәсіптің жоғары технологиялық сектор есебінен көтерілді алғашқы тоқсанда қытайдың жалпы ішкі өнім өсімі бес бүтін оннан үш пайызға өсті елдің мемлекеттік статистика басқармасы осындай мәлімет жариялады көрсеткіш жиырма тоғыз триллион алты жүз отыз миллиард юаньға жетті бұл шамамен төрт триллион жүз жетпіс миллиард ақш доллары өткен жылдың төртінші тоқсанымен салыстырғанда бір бүтін оннан алты пайызға өсті естеріңізге сала кетейін былтыр жыл соңында жалпы ішкі өнім өсімі екі мың жиырма екінші жылмен салыстырғанда бес бүтін оннан екі пайыз болған биылғы мақсат бес пайыздық өсімге қол жеткізу мемлекеттік статистика басқармасының мәліметі бойынша бірінші тоқсанда қытай тұрғындарының жан басына шаққандағы орташа табысы да өсті ол он бір жарым мың юаньнан асып жыл сайынғы өсім алты бүтін оннан екі пайызды құрады оның үстіне ауылдық жерлерде бұл көрсеткіш қалаларға қарағанда айтарлықтай өсті экономикамыз нығая түсуде және даму сапасы жақсы бірінші тоқсанда өсім болып мықты негіз қаланды жан жақты экономикалық серіктестік қытайдың сыртқы саудасының тірегіне айналды қытай халық республикасының бас кеден басқармасы бірінші тоқсанның қорытындысы бойынша 14 төрт елмен тауар айналымының көлемі екі бүтін оннан жеті пайызға артып 427 миллиард доллардан асты қытайдың сыртқы саудасындағы аймақтық сауда келісіміне қатысушы мемлекеттердің үлесі отыз жарым пайызға дерлік жетті деп хабар таратты шикізат саудасы қарқынмен өсуде бұл өңірдегі кәсіпорындар арасындағы ынтымақтастық пен өндірістік байланыстың нығайғанын көрсетеді естеріңізге сала кетейін өңірлік жан жақты экономикалық әріптестік туралы келісім екі мың жиырма екінші жылы күшіне енді бұл оңтүстік шығыс азия елдері қауымдастығының он елін қытай жапония корея республикасы австралия және жаңа зеландияны біріктіретін әлемдегі ең ірі еркін сауда аймағы аймақта экономикалық байланыстарды нығайту үшін импорттық баж салығын және сауда кедергілерін үнемі төмендетеді кедендік баж салығы жылдан жылға төмендеп келеді мысалы қолшатырларды алсақ оларға салынатын баж салығы биыл төрт есе төмендеді қай еуропа бағыты бойынша қатынайтын жүк пойыздарының саны бірінші тоқсанда тоғыз пайызға көбейді тасымалданған контейнерлер саны төрт жүз тоқсан үш мыңға жетті өткен жылмен салыстырғанда он пайызға артық қазір тасымалдауды ұйымдастыруды оңтайландырып өткізу пункттерінде кедендік рәсімдер жеңілдеген жалпы алғанда қытай еуропалық экспресс жобасының жұмыс істеуі барысында реттеушінің мәліметі бойынша сексен жеті мың жөнелтім жасалған желілік қызметтер еуропаның жиырма бес еліндегі екі жүз жиырма екі қаланы қамтиды ханьнянь провинциясында халықаралық тұрмыстық тауарлар көрмесі өтті оған қатысушыларға жаңа мүмкіндіктер берілген енді олар әлемнің түкпір түкпірінен жоғары сапалы өнімдерге жылдам қол жеткізе алады трансшекаралық электронды коммерция және тікелей трансляция сауданы қыздыра алады сол үшін жаңа электронды платформа құрылған екі мың жиырма төртінші жылдың алғашқы екі айында тұрмыстық тауарларды онлайн сату көрсеткіші республика бойынша он төрт бүтін оннан төрт пайызға өсіп осы кезеңмен салыстырғанда тоғыз бүтін оннан бір пайызға өсті ханьянь провинциясында қытайдың төртінші халықаралық тұтынушылық өнімдер көрмесі аяқталды оның алғашқы нәтижесі шықты алты күндік сауда марафонында төрт мыңнан астам бренд өз өнімдерін ұсынды бұл өткен жолғыдан он тоғыз пайызға артық әлемнің жетпіс бір елі мен аймағынан келген қатысушылар өз өнімдерін ұсынды елу бес мыңға жуық сатып алушылар мен кәсіби сатып алушылар тіркелді бұл өткен жылмен салыстырғанда он пайызға көп экспоны барлығы 350 жүз мыңнан астам адам тамашалады бұл 23 үшінші жылдағы көрсеткіштермен салыстырғанда 17 жеті пайызға артық қонақтар санының көбеюіне ханьняньға визасыз режимнің ашылуы әсер етті жасалған мәлімдемелердің жалпы сомасы 30 миллиард юань немесе 4 миллиард доллардан асты қытайдың қуатты пайдалану деңгейі екі мың жиырма төртінші жылдың бірінші тоқсанында жетпіс үш бүтін оннан алты пайызға жетті бұған қытай халық республикасының мемлекеттік статистика басқармасы жариялаған деректер дәлел мемлекеттік даму және реформа комиссиясының саяси зерттеулер бөлімінің директорының айтуынша көктем мерекесіне байланысты қытайдың өндіріс қуатын пайдалану көрсеткіші бірінші тоқсанда төмен ал төртінші тоқсанда жоғары болды алдағы тоқсанда ол біртіндеп өседі деген болжам бар біз халықаралық ынтымақтастықты кеңейту арқылы ғана бірге дами аламыз биыл шанхай ынтымақтастық ұйымындағы жұмыс қауырт сондықтан мерекені тойлау бір айға жоқ шегерілді шанхай ынтымақтастық ұйымы хатшылығында түркі және парсы күнтізбесі бойынша жаңа жылды тойлау дәстүрі қалыптасқан мерекелік шараға ұйымға мүше мемлекеттердің дипломатиялық миссияларының басшылары бақылаушы елдердің халықаралық және өңірлік ұйымдардың өкілдері сондай ақ журналистер қатысты наурыз мейрамы шанхай ынтымақтастық ұйымының барлық тоғыз елінде тойланады қонақтарды ұйымның бас хатшысы джан Мен және қазақстанның қытайдағы елшісі шахрат нұрышев құттықтады наурыз мерекесі қытайдағы көктем мерекесімен ресейдегі масленицамен және үндістандағы холимен бірдей мәнге ие көктемді өмірдің жаңаруын және жақсы болашаққа үмітті білдіреді сегодня наурыз стал одним из самых ярких и любимых праздников многих народов мира бүгінде наурыз әлем халықтарының ең жарқын және сүйікті мерекелерінің біріне айналды шанхай ұнтымақтастық ұйымына мүше елдер халықтары арасындағы осы мейрам тату көрші болып достық қарым қатынастарды нығайтуда маңызды рөл атқарады екі мың жиырма төртінші жылдың бірінші тоқсанында қытай шекарасын жүз қырық бір миллионнан астам адам кесіп өтті бұл екі мың жиырма үшінші жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда жүз он жеті бүтін оннан сегіз пайызға жоғары бұл туралы қытай халық республикасының көші қон істері жөніндегі мемлекеттік басқармасының баспасөз хатшысы линь юнь мәлімдеді оның айтуынша екі мың жиырма төртінші жылдың бірінші тоқсанында қытай шекарасын кесіп өткен жеті бүтін оннан үш миллионнан астам көлік тексерілген бұл бір жылғы бұрынғыдан жетпіс үш бүтін оннан үш пайызға көп екі мың жиырма төртінші жылдың бірінші тоқсанында ақш австралия канада азаматтары германия мен ұлыбритания сондай ақ қытаймен көршілес елдердің азаматтары көбірек келген шетелдіктер қытайға негізінен саяхат жасау үшін келеді келесі аптада бейжіңде джун гуанцун форумы басталады ол 25 -ші, 29 -ші сәуір аралығында өтеді бұл туралы қытай халық республикасы мемлекеттік кеңесінің баспасөз қызметі брифингте мәлім етті алдағы форумның тақырыбы әдемі әлем үшін инновация деп аталады оның аясында жүз жиырмаға жуық түрлі іс шара өткізу жоспарлануда оған әлемнің жүзден астам елі мен аймағынан бірнеше өкіл келеді олар технологияны дамыту өмір сүру сапасын арттыру тұрақты даму және басқа да тақырыптарға қатысты мәселелерді талқылайды америка құрама штаттары қытайға заңсыз экспортталған 38 сегіз мәдени жәдігерді қайтарды сәрсенбі күні нью йорктегі қытай халық республикасының бас консулдығында манхэттен округінің прокуратурасы мәдени құндылықтарды қытай халық республикасының мәдени мұраны қорғау жөніндегі мемлекеттік басқармасының делегациясына тапсырды олардың арасында түрлі мүсіндер зергерлік бұйымдар бар артефактілердің көпшілігі мин және цин дәуіріне кейбіреуі тіпті юань әулетіне тиесілі естеріңізге сала кетейін екі жылдың қаңтарында қытай мен америка құрама өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойды оның мақсаты қытай мәдени жәдігерлерінің ақш қа заңсыз әкелінуіне жол бермеу осы жылдың қаңтар айында меморандумның мерзімі үшінші рет ұзартылды